творческая деятельность. Мен 30 жылға жоқ уақыт балетпен айналысамын. Кәсіби мансабым 42 жасымда аяқталды. Менің жасым 5-те. Білім балетші. Балалар, ал сабақты бастаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 Қазір кішкентай балаларды биге үйретемін. Маған қойылатын көп сұрақтың жауабы осы. Карьерасын аяқтаған балериналар әрі қарай сабақ береді. Иә, кейіпкеріміз өнерге жан тәнімен берілген. Оның балетке келуінің өзі кездейсоқ болыпты. Хореографическое училище я пришла поступать в 9 лет. Бір қызығы, мен балерина боламын деп ойлаған жоқпын. Құрбымды қолдап хореография училищесіне құжат тапсыруға бірге бардық. Нәтижесінде оқуға оны емес, мені қабылдады. Ол кезде 9 жаста едім. Өнері өмірін айналған Әсел бұл жолда жалғыз емес. Оның жұбайы мен қызы да балетпен айналысады. Әдетте баланы балетке 3-4 жасында баулу керек дейді мамандар. Себебі? Бұл жаста балалар сүйектері қатайып, ақыл ойлауы дамып, өздері түсінеді қайда келгендерін, не үшін келгендерін, ұнай ма, ұнамай ма. Балет ол тек қана бізге көрінгенде тік асанка, түзу аяқ емес, ол эстетикалық жағынан да және де баланың ақыл ойының дамуына да үлкен үлес қосады. Бір, аяқты созамыз. 2, 3, 4. Қиын емес па? Қиын емес. Сосын тағы қандай қимыл ұнайды саған? Осындай. Қандай күшті. 3 жасыңнан айналысасың ба балетпен? 4 жасыңнан ба? Ұнай ма саған? 3. Ұнай ма? Кім әкелді сені балетке? Әке, анам. Үлкен сахнаға шығу әрбір балеринаның арманы. Әдеміліктің, нәзіктіктің синонимін айналған бекзада өнерге қызығушылық тартқан. Алайда оның қиын элементтерге толы тым сезімтал өнер екенін де естен шығармаған жөн.